Астың атасы да, дастарханның мырзасы да нан. Нан болмаса ән де болмайды дейтін әр қазақтың шаңырағында аңқыған нанның иісін сезсек, қазір қамыр ашытып қолдан нан көбетіндер жоқтың қасы. Өйткені көпшілік қазір дүкеннен сатып алып отыр. Ал пештен қызара бөртіп шыққан ас атасын таңертең алып үлгересіз. Нанның орташа бағасы шағын дүкендерде 100-120 теңгеден, қара нанның 200-ден арзаны жоқ. Ал үлкен отбасы үшін бір нан жеткіліксіз. Күн сайын 3-4 бөлкеден сатып алатындары бар. Өйткені қарапайым халықтың негізгі тамағы да нан. Нанға май немесе тосап жағып, шай ішіп жүре беретін отбасылар көп. Енді дұрыс қой, біздікі жоғарыда отырғандардың бәрі енді сауатсыз десем, артық айтқан шығамыз. Мысалға қара, Өзбекстан бізден ұн сатып алады. Еші оларда қандай нан? Көрдің ба? А бізде Өзбекстан нан бар, еш нәрсе жоқ. Еш нәрсе жоқ. Айтсаң енді ұят сөзі. Бағасы қалай өсіп тұр ма? Өсіп тұр қайда? Мысалға қарананың өзі часы магазиндерде 380-400-ге дейін барады. Мысалға қарана кішкентай қаранан болады ғой сондай. А лайшананың өзі коммерческий дүкендерге барып қарашы. 280-150-300. Ал мысалға Әнуарлардан мысалға 85-ке ауыға болады. Не өз бағасымен. Да. Қазір жаңа піскен нанды табу қиын емес, кез келген дүкен сөресінде тұрады. Біз өзіміз нанды көп жемейміз, күніне бір бөлкеде жеткілікті. Онды тек тәтті бәліштер құймақ жасау үшін сатып аламын. Нанды қолдан көмбеймін, дүкендікі жетіп жатыр. Биліктер не қарап отқанын білмеймін, ай қарап отыр ма? Айта-айта Алтайды жамалап қартайдың кебі болды енді, айтатыны жоқ енді. Мен халық үшін сөйлеп тұрмын, өзім үшін сөйлеп тұрған жоқпын, өзім тамағым тоқ, халық аш. Қазақстандықтардың рационында нан тұтыну төмендеді дейді сарапшылар. Елден нан өндірісі тежелгенімен ақтөбелік кәсіпорындар басқаша пікірде. Мәселен, Рамазан серіктестігі биыл өндірістік қуаттылығын күшейткен, күніне 25-30 мың бөлке нан шығарып жатыр. Бұл былтырғыдан әлдеқайда көп дейді кәсіпорын өкілі. Біздің нан зауыты Рамазан нан деген бренд бойынша нан шығарады. 86 теңгеден зауыттағы бағасы. Күніне 25-30 мың дана. 25-30 мың дана нан шығарамыз, мысалы үшін жаңағы. Суббота, воскресенье, выходной күндері енді аз болады да, 25 мың болса, жай күндері 30 мыңға дейін барады. Нан зауыты тек қана түнгі сменде жұмыс жасайды. Өйткені таңертең жаңағы халыққа ыстық нан жеткізу үшін біз түнде жұмыс жасаймыз. Таңертең онда да біздің жүргізуші ағайларымыз нан тасушы. Бүкіл супермаркеттерге, барлық үй жанындағы магазиндердің барлығына нандарды жеткізеді. Ақтөбеде өндірілген ұнға деген сұраныс көшінде Өзбекстан белсенді. Айтқандай, 2023 жылдың мамыр айында Қазақстан өзіне іргелес жатқан Өзбекстан республикасына рекордтық ауқым деуге тұратын 65,100 тонна бидай ұн экспорттаған Рамазан серіктестігі де астығын осы мемлекетке экспорттап отырғанын айтады. Өткен жылдары біз жалпы осыдан 2 жыл бұрын біздің жоғарылық 15,000 нан болатын күніне, бұл ең жоғарысы мысалы үшін. Жаз күндері 10 мыңға түсіп кететін біз. Одан кейін өткен жылы біз жаңағы максимально 20 мыңға жеттік. Биыл енді тағы көбейтіп отырмыз 30 мыңға дейін. Елімізде жылдан жылға нан өнімі азайса да оның қымбаттауы тоқтар емес. Тіпті үй шаруашылығында нан пісірілмей кеткен. Ақтөбе облысы бойынша қазіргі уақытта 124,16 мың тонна астық қорда сақтаулы. Оның ішінде астық қабылдау кәсіпорындарында 74,16 мың тонна және ауыл шаруашылығы құрылымында 50 мың тоннасы бар. Егін жинау жұмыстары тамыз айының 2-ші 10-күндігінде басталады дейді ауыл шаруашылығы басқармасындағылар. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.